Сирияға гуманитарлық көмек жеткізу ісі жалғасты. Венгрияда жасалған шабуыл полицияға бағытталған. Австралияда нөсер соңы су тасқынына ұласты. Жаппай жүгіру. Уильям және Кейт балашағасымен Канадаға келді. Гуманитарлық көмекті тиеген 70 жүк көлігі жексен бүгіні Сирияның қамаудағы елді мекеніне келіп жетті. Халқаралық Қызыл Крест комитетінің мәліметіне сүйенсек, бұл соңғы 6 ай ішінде алғаш рет мүмкін болып отыр. Гуманитарлық мекеменің айтуы бойынша көмек Мадая, Дамаскын жандағы Забаданияға, сонымен қатар Альфоум мен Кефраю ауылдарына жеткізілген. Ливанмен шекаралас жатқан Мадаяда 40 мыңға жуық адам өмір сүруде. Олар жарты жылдан астам уақыт бойы қоршауда қалып отыр. Ал Забаданияда мыңға жуық адам өмір сүруде. Кефрая және Аль-Фауэді Біріккен ұлттар ұйымының бағасы бойынша 20 мыңға жуық адам өмір сүруде. Олар 2015 жылдан бері көтерілісшілердің қамағында. Сирия гуманитарлық көмек жеткізуді өткен бейсенбі күні қайта жандандырды. Оның алдында 48 сағат ішінде гуманитарлық көмек тиген жүк көліктері діттеген жерлеріне жете алмады. 30 шақты жүк көлігіне авиасоққылар жіберілген соң олардың барлығы жіті бақылаудан өткізіп тексеріс жасалды. Авиасоққы дүйсенбі күні Алеппо маңында жасалды. Қызыл Крест ұйымының мәліметі бойынша сол авиасоққының салдарынан гуманитарлық көмек ұйымының бір қызметкері және 20 бейжай адамдар қаза тапқан. Сонымен қатар жексенбі күні Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіз одағы ақш франция Ұлыбританияны шақырып шұғыл отырыс өткізді. Онда олар Сириядағы жағдайды талқыға салды. Отырыс барысында Біріккен ұлттар ұйымы Сирия бойынша арнайы өкілі Стафан де Мистура сириялық және ресейлік билік бітімге келіп зорлық зомбылықты тоқтатты деген еді. Сирияның Алеппо қаласында қарулы қақтығыстар салдарынан 2 миллионнан астам адам ауыз сусыз отыр. Бұл туралы ЮНИСЕФ хабарлайды. Өйткені соғыс кезінде су айдайтын станция зақымданған. Енді әскери іс-қимылдарға байланысты оны қалпына келтіру қиындық тудыруда. Сондай-ақ көтерілісшілердің қарауындағы ауданға су айдайтын тағы бір осындай станция жұмыс істемейді. Осы ретте ЮНИСЕФ өкілдері түрлі аурудың өршуіне қауіптеніп отыр. Өйткені жұрт ластыршілік нәрін тұтынуға мәжбүр. Естеріңізде болса, 22 қыркүйекте Сирияның қарулы күштері Алеппоның шығысында әскери операцияның басталғанын жария еткен. Екі тәулік ішінде әуе шабуылдарынан 23 адам көз жұмып, 145-і жараланды. Бұл туралы шекарасыз дәрігерлер ұйымы хабарлайды. Ал олар шаһардағы 8 ауруханаға көмек көрсетіп жатыр. Будапештегі дүкенде жасалған қастандық полиция қызметкерлеріне бағытталған. Мұндай пікір Венгрия полициясының басшысы Карл Поппер білдірді. Құқық қорғаушының айтуынша қылмыс кісі өлтіруге бағытталған. Арнайы қызмет күдіктінің аты жөнін анықтап қойғанымен ол туралы мәлімет таратуға асығар емес. Біздің тәртіп сақшыларымыз олардың көздегені екендігін түсіндік. Біз бұл атқылау венгриялық барлық полицияларына қарсы шыққандық деп санаймын. Әлде біреу менің қызметкерлерімді қасақана өлтіргісі келді. Белгілісі қаскөйдің жас шамасы 20 мен 25-тің аралығында. Еске сала кетейік, Будапештегі жарылыс қыркүйектің 25-іне қараған түні болған еді. Соның салдарынан екі тәртіп сақшысы зардап шекті. Қазір бірінің жағдайы ауыр. Естеріңізге сала кетейік, Венгрия астанасы Будапештің орталығында жойқын жарылыс болды. Оқиға сауда ғимаратының бірінші қабатында болған. Куәгерлердің айтуынша жарылыс толқыны ғимараттан 200 метр қашықтыққа дейін сезілген. Алдын ала ақпарат бойынша екі адам ауыр жарақат алған. Жарылыс болған аумақты полиция қоршауға алды. Телеарнасының ақпараты бойынша жарылыс газдың ауаға жайылу салдарынан орын алыпты. Австралияның жаңа оңтүстік Уэльс штатында толассыз жауған нөсердің соңы тасқынға ұласты. Абырой болғанда адам шығыны жоқ. Табиғи апаттан өңірдегі Форбс қалашығы аса қатты жапа шегіп отыр. Ақ жауынның кесірінен алдағы уақытта мұндағы өзен арнасынан тасуы мүмкін деген қауіп бар. Осы ретте билік мыңға тарта адамды қауіпсіз жерге көшірді. Сондай-ақ жақын маңайдағы бірқатар елді мекен тұрғындары да эвакуацияланған. Үйдің бірінші қабаты суға кетті, енді амалғанша үй сақтандырылмаған. Бұл біздің отбасылық үйіміз, бұл жерде біз бала шағамызды өсіп өндірдік, енді оған қарап қатты қайғырудамын. Форбс бұл 10 мыңдаған халқы бар ең алып ауыл шаруашылық орталығы. Ішкі жалпы өнім 4-тен 1 бөлігі оған тиесілі. Жеміс жидек егілетін алқап, мал жайылатын даланың барлығы су астында қалды. Әзірге залал шығыны қанша екені белгісіз. Жергілікті өзен деңгейі 10 метр 67 сантиметрге дейін көтерілген. Біз Форбс орталығынан 8 шақырым жерде алшақ отырмыз, алайда бізде толассыз жауынның салдарынан су астында қалдық. Біз 3-4 сағаттай паналарымыздан кетуге мәжбүр болдық.
Әзірге жауын тоқтады, алайда өзендердегі су деңгейі әлі бірнеше күн бойы жоғарғы деңгейде сақталады деп болжанып отыр. Өткен демалыс күні Швейцарияның Лозанна қаласының көшелерінде айқай шуға толы болды. Бұл жерде қалалық тұрғындар арасында «Красочный забег» деп өздеріне аталып кеткен дәстүрлі жүгіру жарысы болып өтті. Біз жақсы көңіл көтергіміз келеді. Және де үстімізді рахаттанып ластаймыз. Бұл шеруге қатысушылар арнайы ақ жиделер киіп келген. Олардың жүгіру кезінде әрбір 5-ші шақырымында олардың үстіне түрлі түсті ұнтақтар шашылады. Осыған ұқсас ең алғашқы рет жүгіру марафоны 4 жыл бұрын ақшта өтті. Бұл қызықты жүгіру сайтысы барлығына сонша ұнап, қазіргі таңда бұл идеяны Жапониядан бастап Аргентинаға дейін 40 мемлекет жүзеге асырып отыр. Қатысушылар санында жыл санап артуда. Өткен жылы Лозаннада 10 мың адам қатысқан болатын. Осы жылы қатысушылар саны 12,5 адамға жетті. Өткен жылмен тұрғанда көптеу қатысуға ниет білдіргендер бір ай бұрын. Барлық билеттерді сатып алуларына қарағанда бұл үлкен табыс. Қатысушылардың жақсы көңіл көтеруден басқа, бұл жүгірістен тағы бір маңызды тұсы бар. Бұнда олар одан түскен ақшаны қайырымдылық қорына береді. Бұл деген керемет. Әрі өзімізде бір зергіп қалдық, және де барлығымыз аз-аздан ақша шығарсақ, оның барлығы жиналып қайырымдылық қорына беріліп жатыр. Бұл жүгіріске қатысу билетінің құны 40 доллардан бастап 50 доллар арасында болады. Кембридж герцогы мен герцогинесінің Канадаға ресми сапары әлі жалғасуда. Олар бұл жерге екі баласымен келді. Бірінші қазанға дейін болады деп жоспарланып отыр. Жексенбі күні британдық корольдік отбасы мүшелері жанында премьер-министр Джастин Трюдо мен оның жұбайы бірлесіп Ванкувердегі жүкті әйелдерге арналған орталыққа бас сұқты. Бұл жерде барлық көмек қажет адамдарға арнайы жоғары сатылы мамандар көмек көрсетеді. Дәл сол күні олар сонымен қатар босқындарға көмек көрсетумен айналысатын ұйымға кіріп шықты. Бұл орталық жыл сайын мыңдаған босқындарды қабылдап, оларға түрлі деңгейде көмек көрсетіп, түрлі курстарға оқытып, жұмысқа орналастыруына септігін тигізуде. Уильям және Кейт Канадаға сенбі күні ат басын тіреді. Олар ұшақтан 1 жасар қызы Шарлотта мен 3 жасар ұлы Джорджбен түсті. Ханзада жұбайымен осы іссапар барысында 30 шақты кездесу мен экскурсияларға қатысады деп жоспарлануда. Олар сонымен қатар Канаданың байырғы халықтар өкілдерімен де кездесуді көздеп отыр. Бұл осымен Ханзада отбасының бұл мемлекетке 2-ші сапары. Бірінші рет олар бұл жерге 2011 жылы келген болатын. Уильям британдық тәж иесінің 2-ші мұрагері, 2-ші Елизавета ханшайым Виндзор әулетінен шыққан. Таққа 1952 жылдың 6-шы ақпанында, яғни 25 жасында, әкесі 6-шы Георгтың өлімінен кейін отырды.